Сайран автобекеті күрделі жөндеуден өтіп, тарихи маңызы бар нысандар тізіміне енеді. Мұндай тапсырманы қала әкімі Бауыржан Байбек берді. Жұмыс сапарымен нысандарды аралау барысында қала басшысы саяхат автобекетінің төңірегінде де болды. Бауыржан Байбектің айтуынша, Сайран бұрынғыдай халықаралық талаптарға сай емес, және жаңарту жұмыстары барысында менеджмент моделін қайта қарау керек. Адамдар отыратындай, сосын жақсы тамақ ішетінде бағасымен түсінікті. Адамдар шыққанда қай жерден тамақ ішіп, қай жерден отырады, орындықтарды басқаша қою керек. Сайранның бір күндік жүктемесі 1200 жолаушына құрайды екен. Ішкі туризмді дамыту мақсатында шаһар басшысы автовокзалға тесілі аумақты көріктендіріп, ғимаратын жөндеуді тапсырды. Өйткені нысанның қасбеті мен ішкі құрылымдары тарихи орынның архитектуралық сәнін кетіруде. Қазір заңсыз құрылыстарды сүру жұмысы басталып кеткен. Ал жауаптылар кәсіпкерлерге қаладағы сауда орындары мен базарларынан ыңғайлы жағдайда орын тауып бермек. Бұйырса Алматының әкімі Бауыржан Байбек мырзамыз оның бәрін қолға алатын сияқты. Өйткені қазіргі Алматының ішіндегі барлық аллея дейміз, жаңағы Панфилов көшелерін жасап жатыр. Енді ол жерге бір или сыртқа шығару керек, или сол жерде благоустройствосын жаңа бір ғимараттар салу керек деп ойлаймын. Жазда болды, адамдар көп, демалғанда отыратын жер жоқ, кішкене енді таза емес.